бойы басқаруы ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан наубайханаға иелік етеді. Бала кезінде Кванч басты қызығушылығы оның спорт болды. Ол күтпеген жерден кәсіби мансабымен қоштасты. Өйткені ол жас жігіттің үлкен спортта қалуына жол бермейтін ауыр тізе жарақатын алды. Актер Стамбул университетіне дизайн факультетіне оқуға түсті. Ұлын жаңа сала қанағаттандырмағанын көріп, анасы жас жігітке модельдеуде өз бақытын сынап көруге кеңес берді. Актер 2013 жылы Мәдениет университетін бітіріп, жоғары білім алды. Анасының сөзіне құлақ асқан ол модельдеу агенттігінде курстардан өтіп подиумға шыға бастады. Табысқа жетуіне 187 сантиметр ұзын бойы ықпал етті. Көп ұзамай атақты дизайнерлер мен бренд өкілдері жігітпен ынтымақтастық орнатқысы келді. 2001 жылы актер Туркияның үздік моделі байқауының жеңімпазы атанды. Ал бір жылдан кейін Францияда өткен байқауда әлемнің үздік моделі атағын жеңіп алды. Мұндай мойындау жас манекеншіге жаңа есіктер ашты. Бірақ айқын жетістіктерге қарамастан жігіт модельдеуде ұзақ уақыт болуды жоспарламады. Өйткені ол осы мамандықтағы мансаптың қысқа мерзімділігін түсінді. Кванч актерлік курстарда оқи бастады. Актердің экрандағы өмірбаяны 2005 жылы оның қатысуымен «Күміс» сериясы шыққан кезде басталды. Онда ол өзінің алғашқы басты рөлі Мехметті ойнады. Көп ұзамай басқа ұсыныстар пайда болды. Кинода Менекше және Халил және Эзель сияқты жобалар пайда болды. Бірақ танымалдылық жас актерға тыйым салынған махаббат мелодрамасы шыққан кейін келді. Оның шын жүректен шыққан Бехлюл ойыны Алтын Кокон фестивалінің сыйлығымен марапатталды. Кванчтың серіктесі түрік киносының жұлдызы Бейрен Саат болды. Актер туған елінен тыс жерде де танымал. Актердің қатысуымен түрік телехикаяларын трансляциялау құқығын бір қатар шетелдік арналар сатып алды. Онымен бірге фильмдер әртүрлі тілдерге аударылды. Ресейде актер Курт Сейіт пен Александра әскери тарихи драмасының арқасында танылды. Ресей империясында орнатылған жобаның түсірілімі Ресей Федерациясының аумағында өтті. Актер билеушіге адалдық пен империялық билікті құрметтеуге тәрбиеленген патша армиясының офицері Курт Сейіттің басты рөлді сомдады. Журналистермен әңгімелесу барысында ол Ресейдің қатал қысқы жағдайында жұмыс істеу керек екенін, температура -30 градусқа дейін төмендегенін мойындады. Өмірге қауіп төндірмеді. Бірақ Кванч құлап жарақат алды, 5 қабырғасын сындырды. Сонымен қатар атқа мінуден қорыққан жоқ. Құлағаннан кейін 2 күн ішінде кейінге қалдырмай ер тоқымға оралу керек мақсаты тұрды.